Біреудің есігінің алдында қалың тікен өсіп кетіпті. Үй егесі еріншек екен. Оған мән бермеді. Тікен қаулап өсіп, таяу маңдағы жолды жауып қалыпты. Сәлем, достар! Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, қолдауларыңызды сұраймын. Олай-былай өткен жүргіншінің табанына кіріп, киімін жыртып, әлегін шығарыпты. Жұрт үй егесіне шағым айтып, тікен шөпті шауып тастауын, үйінің айналасын таза ұстауын талап етті. Үй егесі жұрттың сөзін тыңдамады, қолын бір сілтеді де жүре берді. Тікендер қаулап өсе берді. Бұл оқиға қала әкімінің құлағына жетті. Ол үй егесін шақырып, тікендерді шауып таста, деп бұйырды. Әлгі еріншек мақыл деп уәде беріп алып, шабуға асықпады. Арада бір апта уақыт өтті. Тікен күн санап өсе берді. Халық әкімге келіп тағы арыз айтты. Әкім айыпкерді қайтып шақырып. Қарағым, сен қаласаң да қаламасаң да мен саған сол тікенді шаптыртып, аулаңды таза ұстауға мәжбүрлей аламын. Бірақ сен ерініп, бәлкі қасарысып жүргенде ол тікеннің тамырлары күн сандап, жуандап, күш ала береді. Ал сен жасарып бара жатқан жоқсың, күннен күнге қуатын кемей түседі. Оларды бұрынғыдай оңай шаба алмайсың. Қара терге түсіп, біраз күш жұмсауға мәжбүр боласың. Саған жаным ашып, тезірек шап деп жатқаным осы еді, деді. Адам жүрегі құдды бір өзінің ауласы сияқты. Аулада өсіп жатқан арам шөпті дер кезінде жұлмасаң, ол қаулап өсіп, тамыры жуандап кетеді. Тамыры жуандаса, аулаңнан сыртқа шығып, өзге адамға зиянын тигізеді. Өз аулаңның да ұсқынын кетіреді. Арам шөптің сабағы нәзік кезінде жұлып тастасаң, мұндай кесапатқа тап болмайсың. Көршіңмен де тату, жұртқа да сүйкімді боп өмір кешесің. Жүрегіңді айнадай таза ұста. Арам шөптің қаулап өсуіне жол берме. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.